Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы туынды табу ережелері. Осы сабақта қол жеткізілетін оқу мақсаты дифференциалдау ережелерін білу және қолдану. Оқушылардың жетістік критерийлері дифференциалдау ережелерін білет және қолдана алады. Дифференциалдау техникасын меңгереді. Сабақтың түсіндірілімін бастамас бұрын X-тен U және X-тен V функцияларының X нүктесіндегі мәндерінің қысқаша белгіленуін қарастырайық. X-тен U-ды U деп, X-тен V-ны V деп, X-тен U-дың туындысын U-дың туындысы деп, X-тен V-ның туындысын V-ның туындысы деп белгіледі екенбіз. Сабақ барысында туынды табудың үш ережесін қарастырамыз. Соның бірінші ережесі. Егер U және V функцияларының X нүктесінде туындылар бар болса, онда U қосу V функциясының X нүктесінде туындысы бар. Және ол U қосылған V-ның туындысы тем болады. U-дың туындысы қосылған V-ның туындысы формуласымен анықталады. Яғни, U қосылған V көпмүшесінің туындысын анықтау барысында, әрбір бір мүшенің туындысын жеке-жеке анықтайды екенбіз. Осы ережені қолдануға мысал есеп қарастырайық. Берілген функция x квадрат минус x қосу 5 туындысын анықтау керек. X квадрат минус x қосылған 5 көп мүшесінің туындысын анықтау үшін әрбір бір мүшенің туындысын жеке-жеке анықтаймыз. Бұл арада туынды анықтау формуларын қолданамыз. X квадраттың туындысы 2x-ке тең, x-тің туындысы 1-ге тең. 5 дегеніміз тұрақты сан, тұрақты санның туындысы 0-ге тен. Яғни x квадрат минус x қосылған 5 функциясының туындысы 2x минус 1-ге тен болады екен. Келесі есепті оқушылар өз беттерінше орындап көріндер. Берілген функция x-тің 4 дәрежесі минус 4.15x квадрат қосу 2 туындысын анықтау керек. Видеоны паузаға қойып орындаймыз. Шығару жолын қарастырайық, тексерейік. Яғни, x-тің 4-ші дәрежесі минус 4.15x квадрат қосу 2 көп мүшесінің туындысын анықтау үшін әрбір бір мүшенің туындысын жеке-жеке анықтаймыз. x-тің 4 дәрежесінің туындысы 4x кубқа тен. 4.15x квадраттың туындысы 9x-ке тен. Яғни, туынды бізде 4x куб минус 9x-ке тен болады екен. Екінші ережені қарастырайық. Егер U және V функцияларының X нүктесінде туындылары бар болса, онда берілген функциялардың көбейтіндісі U көбейтілген V функциясының осы X нүктесіндегі туындысы бар. Және ол ұсынып тұрған формула арқылы анықталады екен. Яғни U мен V-ның туындысын анықтау барысында U-дың туындысын V-ға көбейтіп, V-ның туындысын U-ға көбейтіп, өз ара қосады екенбіз. Осы арада мұндай салдар шығады. Егер V функциясының X нүктесінде туындылар бар болып, ал C тұрақты сан болса, онда C көбейтілген V функциясының осы X нүктесінде туындысы бар. Және ол ұсынып тұрған формулалар арқылы анықталады. Яғни, туынды анықтау барысында C тұрақты сан сақталады екен. Осы ережені қолдануға мысал есеп қарастырайық. Берілгені 3x квадрат минус 7x қосылған 5 көп мүшесінің 2x минус 3 көп мүшесіне көбейтіндісі берілген. Функцияның туындысын табу керек. Байқасақ, U бізде 3x квадрат минус 7x қосу 5-ке тен, V бізде 2x минус 3-ке тен. U-дың туындысы 6x минус 7-ге тен болса, V-ның туындысы 2-ге тен. U көбейтілген V-ның туындысы формуласын қолдана отырып, есептейміз. Құсас қосылғыштарды біріктіру арқылы бізде 18x квадрат минус 46x қосу 31 деген функция шығады екен. Келесі есепті оқушылар сіздерге өздеріңіз орындап көруге тағы да ұсынамын. Берілген функция 2x квадрат минус 2 және x қосу 3 көп мүшелерінің көбейтіндісінен тұрады.
X 0 нүктесіндегі туындысын табу керек. Видеоны паузаға қойып, орындаймыз. Шығару жолын қарастырайық. 2x квадрат минус 2 бізге O функциясын берсе, x қосу 3 бізге V функциясын берсе, O-дың туындысы 4x-ке тен, V-ның туындысы 1-ге тен, яғни O көбейту V функцияларын туындысын анықтау формуласын қолдану барысында, біз жақшаны ашып, ұқсас қосылғыштарды біріктіру арқылы 6x квадрат қосу 12x минус 2 деген функцияны алады екенбіз. Бірақ бізге есеп барысында бедейді. X 0 нүктесіндегі туындысын тап деп. X 0 бізде минус 1-ге тен. X 0-на минус 1-ді қою арқылы есептегенде, біздің жауабымыз минус 8-ге тен болады екен. Келесі үшінші ережені қарастырайық. Егер O және V функцияларының X нүктесінде туындылары бар, және V бізде 0-ге тен емес болса, онда O бөлінген V функциясының да X нүктесінде туындысы бар. Және ол туынды ұсынылып тұрған формула арқылы анықталады. Формулаға назар аударсақ, бөлімін квадраттаймыз. Алымында O-дың туындысын V-ға көбейтіп, одан кейін O-ды V-ның туындысына көбейту арқылы өзара азайтады екенбіз. Енді осы формуланы қолдануға есеп қарастырайық. Берілген функция бөлінді x-тің 4 дәрежесі бөлінген x куб қосу 1-ден тұрады екен. Берілген функцияның туындысын бір нүктесінде анықтау керек. Туынды анықтау барысында біз u бөлінген v бөліндісінің туындысын анықтау формуласын қолданамыз. Яғни бөлімін квадраттаймыз. Алымында u функциясы бізде x4-ке тен болса, V функциясы x куб қосу 1-ге тен. Яғни алымында O-дың туындысын V-ға көбейтіп, келесі O-ды V-ның туындысына көбейту арқылы азайтамыз. X-тің 4 дәрежесінің туындысы 4x кубқа тен, ал x куб қосу 1-дің туындысы 3x квадратқа тен. Жақшаларды ашып, ұқсас қосылғыштарды біріктіру арқылы, біздің жауабымыз x-тің 6 дәрежесі қосылған 4x куб, бөлінген x куб қосу 1-дің квадратына тен болады екен. Бірақ бізде x0 нүктесіне туындысын тап дейді. X0 нүктесі бізде 1-ге тен. X норына 1 деген мәнді қоя отырып, біздің жауабымыз 1/4-тен 1-ге тен болады екен. Келесі есепті оқушылар өз беттерінше орындап көруге ұсынамын. Берілген функция x квадрат бөлінген x квадрат қосу 1-ге тен. Осы функцияның туындысын анықтаңыздар. Видеоны паузаға қойып, орындаймыз. Шығарылған есептеріңізді тексерейік. Яғни бөлімін квадраттап қоямыз. X квадрат қосу 1-дің квадраты деп. Алымында O бізде X квадратқа тен. V бізде X квадрат қосу 1-ге тен. X квадраттың туындысы 2X-ке тен. X квадрат қосу 1-дің де туындысы 2x-ке тен. Жақшаны ашып, ұқсас қосылғыштарды біріктіреміз. Яғни алымында бізде 2x куб минус 2x куб жойылады, 2x қалады, бөлімінде x квадрат қосу 1-дің квадратына тен болады. Яғни берілген функцияның туындысы 2x бөлінген x квадрат қосу 1-дің квадратына тен болады екен. Сонымен оқушылар, біз туынды табудың үш ережесін қарастырдық, және сол ережелерге сәйкес есептер қарастырдық. Назарларыңызға рахмет!